О, осындай күшті күшті сообщениялар келіп кетті. Я, походу, буду разговаривать на русском языке, потому что многим девушкам это нравится. Айбай. Бақтияр, сенің денің дұрыс па? Мен скрин жасап та ала аламын ғой бүйтіп. Сразу «ответь» дегенді бассаң, аккаунт көрінбейді. Ал скринмен көрінеді. Топас, внимание жетіспей жүр ме? Қызың бар ғой, айтамын мен сені. Жоқ, бәрін түсінемін, бірақ өз өзіне красивый деген не? О, не деген красавчик. Танысқанда ең бірінші неге мән бересің? Енді көбісі айтады ғой, ойбай, жүрекке мән беру керек, анау мынау деп. Ең бірінші өтірік айтпай ақ қояйық, бәріміз түрге қараймыз ғой енді. Енді түр дегенде де әркімнің вкусы әртүрлі ғой. Бізде де енді кішкене симпатия болып қалса, араласады. И ары қарай уже ішкі жан дүниесі жаңағы сенікімен сәйкес келіп тұрса, сөйлесесің, болмаса келмей қалса, сөйлеспейсің. Маған ешкім ұнамайды, сен ұнайсың. Маған ешкім шыдамайды, сен шыдайсың. Жансерік! Жансерік Қадырбаев! Мына жақта кісілер терезені сындырайын деп жатыр, анау мені ұрып жатыр, кіргізіңіздер деп. Сол үшін оларды да түсініп, сіздерді де түсініп, қазір барлығымыз бүйтіп сығылысып отырайық. Мына жерге, жерге болса да отыратын болса, олар кіргісі келіп тұр. Тез, бағана скорый шақырып еді ғой. А, су беріп жіберіңдер. Бәріміз бірге. Бәріміз. Родной, саған тек қана жақсылық тілеймін. Бүгінгі түнің қайырлы болсын, келе жатқан күндерің тек қана шуақты болсын. Армандарың орындала берсін. Ең бастысы, ата анаң аман, денің сау болсын. Қалған барлығы болады, есіңде болсын. Әлемдегі ең бай адам тура сен сияқты адам. Екі көзі бар, екі құлағы бар, бір жүрек, бір ми, ол сенен артық емес. Қадырбаев, неге сен деген? Қадырбаев, неге мен әпшеме жауап бермейсің? Қадырбаев, неге мені әпшеме жауап бермейсің? Таяқ жейсің. Достар, Қадырбаевтың суреттерін жіберіңдерші. Алдыңғы видеоны Қадырбаевқа жіберіңдерші. Қайырлы таң! Мен де сенің жасының болайын. Осы жұрт Ескендірді біле ме екен? Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы, ер көңілді, мақтан сүйгіш, қызғаншақ адам екен. Филипп өлді, Ескендір патша болды. Жаса Қара, ваш друг Бахтияр такой красивый, можно с ним познакомиться деп біреу жазыпты. Нет, брат, я не знакомлюсь. Кім жасы? Ой, ща, жас. Жасы 22-де, вроде серьезный жігіт қой. Достарыңыз естілмей! Топас. Кешірім сұрап отыра. Бастаймыз. Күндеріңіз сәтті өтсін, жақсы жаңалықтарға толы болсын. Армандарыңыздың барлығына бір қадам болса да жасауды ұмытпаңыздар, мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Ал, роднойлар, барлықтарыңызға сәлем. Алдыңғы қуып кеткен стористарым үшін кешірім сұраймын. Там билеген бар, поэзия оқыған бар. Оның барлығы көңіл күй үшін. Міне, осында тұрған керемет сообщенияларға мен сияқты немене бар, рэпер сияқты сөйлеп кеттім ғой, Жансерік Алматы. Қайсар, айта ал обидаңды. Мен Жансерікке қанша жыл бойы тіркелгенмін. Мына сан миллионға жетсін деп тіркеліп жүргенмін. Қош е. Бір рет болса да тіркелмей. И сен қазір отписаться етіп кеттің ба, не? Иә. Е мое. Роднойлар, Қайсардың обидасы бар екен, көрдіңдер. Мен енді шынымен подписаться етуді ұмытып кетіппін да. Бір өтірік табу керек болып енді айтатын ше. Өзінше көз кезген жолғамсы, не айтамын? Мә, мынау бар ғой, дерзкий өтірік, роднойлар ше. Біз солай құтыламыз в основном. Ана подписаться етуді ұмытып кетесің ғой. А родной, гифтан кейін жазылуды ұмытып кеткен ғой дей салады. Е, жақсы, жақсы. Тема, ой, тема. Еще андайлар бар ғой, отписаться етіп кетеді да өздері. Мә, отписаться етіп кетсің ғой, не болды десең, кім, мен ба? Мә, мен емес, өзі етіліп кеткен шығар, байқамай қалыппын дейтін өтірікшілер бар ғой, мә. А так сыйластығымыз подпискамен өлшенбесін, ағайын. Сене алмайсың ба бұл жерде қайта? Подписаться етпей, өзі сөйлеп қояды ғой. Е, мынау дайындалып, дайындалып, дайындалып келген ғой, берге. Е, әшелі біріншіден. Сөйле. Е, қалай, қалай амансың? Е, бәрекелді. Е, сенікі Жоқ, дұрыс па? сенікі- Соны айтшы сен. Сен соны айтшы. Ербол екеуің келісіп алғансыңдар ғой, не? Сенікі дұрыс па енді? Несі дұрыс па? Мен саған айттым өткенде, арықтасаң, Дубайға барам, айфон әперемін. Тыңдамадың ғой мен. Не болыпты? Е, мен Ол подписациямен Дубай бәлки басқаша. Ей! Қарасайшы, енді сен мені сыйламай тұрсың. Сен енді маған подписаться етпегеннен кейін саған сыйламай сөйлеп жатырмын ғой. Е, сыйластығымыз не, подпискада болып қалды ма, не? Болып қалды ғой. Ей, сыйластық деген ол өмірде болу керек. А, болды делік ал. А, подписаться ететін бе? Жас блогермін мен, бастадым. Ей, үлкен басым менен ағаң бола тұра өйстіп тұрмын мен. Сен ұялмайсың ба? Шығып тұр ма? Ох, болды, иә. А? Бірінші қадам жасап, өзің жазылып қойсаң болады ғой. Ойбай, мен баяғыдан бері жазылып тұрғанмын. Бастағаннан бері ең бірінші саған жазылғанмын. Болды онда, кешір. Сен мені кешірдің ба? Иә. Кешір мені де. Сонда сен обидаң сонда бір ақ уақыт собой үйге алса, торт ал, мамашкаңа торт ал. Жоқ, біз Братан болғаннан кейін қоя салады. Әне, әне. А так таразский жігіттер бір бірін лақтырмайды. Иә, рахмет. Біргеміз ғой, родной деп қойды. Братчиклер, короче, бір тамақпен ренішіміз басылмайды дейді ғой. Мерспен катать ет деп тұр ғой. Е? Не, милашка болып қалдым. Кім? Мен емес. Мен басқан десе. Че там, өзің айдайсың ба, не? Отырайын ба алдына? Ей, праваны алғанша енді мен өзім айдай тұрайын. Сен алғаннан кейін саған беремін, ә? Давай, тағы ремень. Оны тартып отыр ғой. Тартып алады ол өзі. Мерседес, тихо, тихо. Тихо. Праваны алғанша енді мен өзім айдай тұрайын. Сен алғаннан кейін саған беремін, ә? Давай, тағы ремень. Оны тартып отыр ғой. Тартып алады ол өзі. Мерседес, тихо, тихо. Тихо. Че там, братишка, қалай? Мало было нам, хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай. Досым мақтап, мақтап алады. Ұлтанып тұрып күнде күлемін. Дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің. Қайсар, айта ал обидаңды. Мен Жансерікке қанша жыл бойы тіркелгем. Мына сан миллионға жетсін деп тіркеліп жүрген. Қош, е. Бір рет болса да тіркелмеген. И сен қазір отписаться етіп кеттің ба, не? Иә. Е-мое. Қайсар, айта ал обидаңды. Мен Жансерікке қанша жыл бойы тіркелгем. Мына сан миллионға жетсін деп тіркеліп жүрген. Қош, е. Бір рет болса да тіркелмеген. И сен қазір отписаться етіп кеттің ба, не? Иә. Е-мое. Неге, сөйлесесің ба? Иә. Кім? Ё, сен кәдімгі. Ё, не дейсің енді? Обидно ғой, Жансеріктен бұндай күтпедім. Обидно. Мына көк енді аппақ болып, мынау Жансерік тіркелгенше, мына жақта мен тұрмағанша болмайды енді. Өмірі мына көк басылмайды енді. Күтесің бе енді Жансыздан? Күтпеймін мен. Қойшы. Подписаться ету керек ғой. Тағы да бір обидасы бар екен енді. Кімге, айтшы келесі? Ерболға. Ерболға, ё-моё, Мен тіркелмеген. бұларда мал берем деп, әкім болып, жер берем деп. Ё, әкім болғанда көтер. Ұялмай болды, болды деп қояды. Кән, көрсетші, кән. Мен бұларды кішкентай кезінен бері не істеп жүрмін ғой. Қолдап, поддержка беріп жүрсің ба? Иә. Ё-моё, енді? Отписаться жасап. Пока, Ерболжан. Ерболжан башы. Топас. Ей, қуғынбай. Аюмен ұрсайын дедің бе енді? Қайсардан бір өлең. Жетіп. Пришли. Аха. Романтика. Әне. Арға білмейсің ғой. А, білмейсің ба, жарайды. Маңызды жағын білесің. Екеуі достасты, болды, келісті, подписаться етті бір біріне. Че там, шештің ба, Қайсар? Бәрі нормально ма, Қайсар? Қайсар, болды ма, шештің ба бәрін? Шештік, шештік. Аха, обида жоқ? Обида жоқ. Аха. Бұрынғы общениеден гөрі тағы общение одан сайын қосылды. Күшейіп кетті ма? Таразский жігіттер бір біріне ренжімейді, еркекше сөйлесті. Е, дымда баспа, кіріп қойып қой тек, болды. Қол маған тиіп кетпесін, байқа. Не болды? Жігіттер, жігіттер. Күшті ма? Айуан ғой. Болды, Қайсар кетті жан сағасымен бірге. Жаңағы не істеп жатыр, кешірім, жуып шайып жатыр. Ойбой, ей, кетті. Давай, кеттік. Бізде, біздікі олай қатты дауыс шықпайды, шүкір.